Мәскеуде автомобиль тарихына саяхатшы соға мүмкіндік туды. Аукцион алдындағы көрмеде отандық және шетелдік сирек классикалық және заманауи үлгілер таныстырылды. Сейчас собрали еще более... Бүгінде автомобильдердің қызықты топтамасын жинадық. Олардың барлығы автомобиль құрастырудың 100 жылдық тарихында пайда болған. 20-шы ғасырға жататын Рено такси мен шектеулі сериялы су жаңа Астон Мартин. Марындық такси ретінде танымал Рено ретро таксия. Бірінші дүниежілік соғыс кезінде бұл көліктердің 1300-ін 6000 жауынгер Марн өзеніне тасымалдаған. Айта кетелік, ол жерде неміз армиясымен ірі шайқас болған еді. Қосымша күштің көмегімен француздар жеңіске жеткен. Лоттың бастапқы құны 1,5 миллион рубль. Аукцион ұйымдастырушылары оның құнын 2 миллион 800 мың рубльге дейін жеткізуге талаптануда. Серек автолардың бірі Packard 12. Ол 1937 жылы шыққан. Өз заманында әлемдегі үздік автомобиль болған. Капотының астында 12 цилиндрлі қозғалтқыш бар. Бүгінде 12 цилиндрлі көліктер өте аз шығарылады. Паккардың бастапқы бағасы 16 миллион рубль, оны 20-23 миллионға сату көзделуде. Ал бұл 1960 жылғы BMW 503 танымал купесі. Осындай купе мен кабриолеттердің 412 данасы шығарылған. Оның үстіне соңғы 2 үлгіні тапсырыс бойынша жасаған. 1960 жылы Кувейт ханзадасы осы үлгіні жасауға өтініш білдірді. Кейін осы дана оның арнайы тапсырысы бойынша құрастырылды. Автомобильдің техникалық жағдайы мінсіз, жап-жаңа күйінде. Купенің бастапқы бағасы 15 миллион рубль, оны 17-20 миллионға дейін сату жоспарда бар. Көрмеде бұдан өзге классикалық Волга мен москвичтер бар. Көне көз Мерседес, Ягуар және Бентли де көрсетілген. Аукционға барлығы 30-тан астам автомобиль ұсынылмақ. Сатылым 17-ші қарашада өткізілмек. Экстремал серферлер ірі толқында аулау үшін қайтадан португалдық Назаре қаласына келді. Қысқы уақытта Шамшырақ жанындағы жағажайда қаныпезер толқындар аталып кеткен ірі толқындар көтеріледі. Олардың кейбіреулерінің биіктігі 30 метрді құрайды. Мұнда көптеген рекордтар орнатылған. Олардың қатарында серфер мінген ең ірі толқын бар. Соңғы жетістік португалдық Угвауға тиесілі. Ағымдағы жылдың қаңтар айында ол 35 метр биік толқынды бағындырған. Десек те оны ресми түрде дәлелдеу қажет. Осы секілді толқындар су астындағы Назаре құзының себебінен туындайды. Олар әлемдегі ең ірі болып саналады. Ресми рекорд бразилиялық Родриго Кохуға тиесілі. Ол 24 метрлік толқын үстінде жүріп өтіп, Гиннес рекордтар кітабына енген. Барселона капитаны Лионель Месси осымен 6-шы рет Ди Стефано сыйлығын иеленуде. Марка испандық газет берген ақпарға сүйенсек, ол Испанияның футбол лигаларының бас чемпионаты Ла Лиганың өткен маусымында үздік бомбардир атанған. Месси 36 ойын ойнап 34 гол соққан. Соның арқасында Барселона Испания чемпионы атанды. Меніңше осы маусымда Ла Лига бәсекеге қабілеттілігін арттырған. Ештеңе оңайлықпен келмейді. Қай-қайсы болса да жеңіске жете алады. Барселона шабуылшысы қолының сынығына байланысты бірнеше матч өткізіп алды. Жарақатты 20 қазан күні Севилья командасымен бақталасқа түскенде алған. Жуырда футболшы қайта алаңға шығып, өз команда құрамында Бетиске қарсы өнер көрсетті. Сөзінше бастапқыда сенімсіздік танытқан, кейін бәрі қалпына келген. Бірте-бірте ойынға берілдім, допты беріп көріп едім, бәрі ойдағыдай өтті. Аргентиналық Лионель Месси барлық кезеңдегі және заманауи үздік саналатын футболшылардың бірі. Ол каталондық клуб Барселона және Аргентинаның ұлттық құрамасында өнер көрсетеді. Көптеген марапаттарға ие. Лойд жаттығулар жасайтын Мельбурн зообағының жалғыз тұрғыны емес. Мекемеде барлық жануарларды үйрету қарастырылған. Осының арқасында ұйықтату дәрілері мен өзге де әдістерді тәжірибеден алып тастағысы келеді. Бұрын жануарлардың қозғалысын шекте байлап қоятынбыз. Мұндай әрекеттер жануарларда ғана емес, жануарлар мен адамдарда стресс тудырады. Жыл бойы жаттығуларда көптеген жануарлар қатысқан, ендігі кезекте олар түрлі процедураларға төтеп бере алады. Пілдер шыдамды келеді, тістерді тазалаудан басқа жасанды ұрықтандыруға дейін. Оларға осыны үйреттік, сондықтан шектеу жоқ. Келушілердің жануарларға етене жақын болуы жануарлардың денсаулығын бақылауға мүмкіндік береді. Қол, аяқ пен артритті бастапқы кезеңдерінде анықтауға болады. Бұл зообақтар үшін актуалды. Себебі зообақтарда жануарлар ұзағырақ өмір сүреді және кәрілік аурулармен көп кездеседі. Олар қартайып ауырады. Біздер кәрі жыланда артрит басталмайтынына көзіміз жетуі қажет.
Мельбурн зообағы Австралиядағы ең көне зообақ. Онда жануарлардың 320 түрі мекендейді. Австралияда құлпынайға ине салды деп айыпталып отырған күдікті қолға түсті. Сот күдіктіні келесі тыңдалымға дейін қамақта отыру туралы шешім қабылдады. Өздеріңіз білетіндей, детективтер 50 жасар Кабул чаралық азаматшаны ұстады. Ол өзгенің мүлкін бүлдірген үшін 7 тармақ бойынша айыпталып отыр. Австралияда қыркүйектің аяғынан бастап супермаркеттерде құлпынайдың ішінен тігін инелерін тапқан еді. Кейін аталмыш жағдай жаңа Зеландияның бір штатында да тіркелді. Бұл оқиғалардың баршасы австралиялық құлпынай өндірісінің өкілдері маусым қызған шақта өнімдерін дүкен сөрелерден қайтарып алуға мәжбүр. Алғаш хабарламадан соң Австралия бойынша 230 арыз келіп түсті. Бұл құлпынай өндіретін 68 фермаға өз әсерін тигізбей қоймады. Олардың 49-ы Квинслендтан. Орын алған жағдайға тігін инелері кінәлі. Еліміз бойынша 186 жағдай тіркеліп отыр. Айыпталушының есімі Май Ут. Австриялық азаматша шалғай орналасқан Брисбен фермасында қызмет жасапты. Оның ДНК-сын жидектерге салынған инелерден тапқан. Мен қатысқан ең қиын істердің бірі болды бұл. Біздер тынымсыз еңбектендік, жұмыс қызық болды. Тергеу жұмыстарына еліміздің барлық құзырлы органдары қатысты. Жүзден астам маман жұмыстанды. Сотта күдікті азаматша мұндай қадамға жұмыс беруіштен кек алу мақсатында орындаған айтып берді. Әзірге азаматшаның неліктен кектенгені белгісіз. Егер күдікті айыпты деп танылса, ол 15 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Әзірге аталмыш азаматшаның барлық қылмыстары ашылмай отыр. Палестиналық қылмыскерлер Израильді жаппай азаматтарға оқ ашты. Бұл қылмыс 2014 жылдан бергі ең сұмдық оқиға болып тіркеліп отыр. Жалпалғанда газ секторынан 300 ракета мен снарядтар атылды. Оңтүстік израильдық Акишлон қаласында арнайы сиреналар ойнады. Жергілікті тұрғындар үйлерін тастап бомбадан қорғану мақсатында тұрғызылған орталықтарға барды. Ракеталарды темір купол атты жүйе қағып алып жатты. Алайда кейбір үйлерге де ракета залал келтіріп үлгерді. Менің жағдайым нашар. Қызым екеуміз жыладық. Азаматтардың біразы баспалдықтан түсіп бара жатып, жылап жатты. Бұл жерде бала көп. Барлығымыз көшеде қалдық. Барлығы жақсы болады деп ойлаймын. Бір снаряд екі тұрғын үйдің арасында жарылды. Салдарынан 40 жасар палестиналық азамат қаза тапты. Ол Израильде өмір сүрген, сондай-ақ әйел адам жараланған. Снаряд жарылысынан кейін қызыл жалын орын алды. Газ секторындағы бомбалау әскерилердің рейдіне жауап болған еді. Аталмыш рейд барысында Хамастың бірнеше командирі қаза тапты. Ұлыбританияның экономикасы 3-ші кварталда біртінде өсіп келе жатыр. Бұл цифралар 2016 жылдан кейінгі ең жылдам көрсеткіш болып табылады. Сарапшылар осы кварталда елдің ішкі өнімі 0,16% болады деп болжады. Ондай мәліметтерді елдің ұлттық статистикалық қызметтері келтіріп отыр. Қол жеткізген сандар жақсы. Кварталдық өсім 0,16% құрап отыр. Бұл мықты экономиканың көрсеткіші. Жұмыспен қамтылған жандарға келетін болсақ, жаңадан 3,3 миллион жаңа жұмыс орны ашылды. Жұмыссыздық Біріккен Корольдіктің жалпы аумағында 2010 жылдан бері төмендік келеді. Жақсы көрсеткіштер аптап ыстық болған жаз айларындағы шығындалудан кейін орын алып тұр. Алайда сарапшылар келесі айда бірқатар қиындықтармен бетпе-бет кездесеміз деп отыр. Қыркүйек айында британдық экономика 2 ай қатарынан тоқтап тұрды. Ертеректе 1% ілгерілеушілік болады деп болжанған еді. Бірақ автокөліктердің импорты қысқарып қалыпты. Сондай-ақ инвестицияның көлемін 1,2%-ға қысқарған. Бұл 2016 жылдан кейінгі ең төменгі құлдырау. Сала мамандары бұл Brexit сауалы қарсаңындағы алаңдаушылық дейді. Мәселе бұрынғы ол шекарадау мен сауда келісімдері. Олардың барлығы бұрын Ирландық теңіз болған жерде шекарадан құтылғысы келеді. Мәселенің шешімін табу мүмкін емес сияқты. Әзірге ешбір шешім мақұлданбады. Болжам бойынша келесі кварталда британдық экономика бір орында қалады екен. Өткен жұмада Англияның банкі ресми түрде елдің ішкі өнімі 0,13%-ға қысқарады деп мәлімдеме жасады. Ұлыбритания Еврокеңес аумағынан шығу туралы референдумнан соң әлемнің үздік деп танылған 7 экономикасынан төменгі орындарға жайғасып жатыр.
Түркия Францияның айыптауларымен келіспейді. Француздар түрігерінің лидері Тайып Эрдоған Сауд Арабиясының журналисті Джамаль Хашогидің өлімінен соң саяси ойын ұйымдастырып отыр деген еді. Түркияның сыртқы істер министрі Париж болған қылмысты жасырып қалғысы келеді деп пікірін ортаға салды. Ертеректе Францияның сыртқы істер министрі ешкімде журналистің өлімі жазылған аудио жазба ақш Сауд Арабиясы Германия Франция Ұлыбританияға қалай жіберілгендігі белгісіз деді. Ол оның қолында ақпарат жоқ дегенді айтып отыр. Алайда біздің президентті айыптау дұрыс емес. Түріктің сыртқы істер министрінің пікірінше Франция Сауд Арабиясымен қарым-қатынасты үзіп аламын ба деп қорқып отыр. Себебі француздар Эр-Риядқа қару саудалап отыр. Хашоги Сауд Арабиясының билік өкілдерін сынағандардың қатарын деді. Әсіресе елдің ханзадасын көптеп сынайтын еді. Өткен айда оны Стамбулдағы Сауд Арабиясының елшілігінде өлтіріп кетті. Алғашында Сауд Арабиясының билік өкілдері журналист елшіліктен кетіп қалды деп ақпар таратқан еді. Кейін олар елшілікте тілшінің қаза тапқандығын мойындады. Алайда тілшінің мүрдесі әлі күнге дейін табылмай отыр. Осы оқиғаға байланысты Сауд Арабиясында 18 адам тұтқындалды. Олардың қатарында 5 шенді бар. Канаданың үкімет басшысы Джастин Трюдо баспасөз мәслихаты барысында оның қауіпсіздік қызметі Түркия билігі ұсынған аудиожазбаны алғанын мәлімдеді. Өз кезегінде Ұлыбританияның сыртқы істер министрі Джереми Хант келешекте осындай қылмыс жасалмайтын болар деп үміт артып, жақында тергеу жұмыстары аяқталуы мүмкін деген пікірмен де бөлісті.